Күндізгі сағат 2-дегі жағдай бойынша Алматыдағы халықты қабылдау пункттеріне 1132 адам келіпті. Қалаумағында мұндай 384 орын бар, олар тәулік бойы ашық. Қазір қабылдау пункттерінің бірінде әріптесім Гүлмарал Изатқызы жүр. Ондағы ахуалды тілшіден білсек. Гүлмарал, қайырлы күн, қабылдау орындарындағы жағдай қалай? Қайырлы күн, студия. Біз қазір Бостандық аудандағы 69-шы жалпы білім беретін мектептегі 192-ші пункттеміз. Мұнда дүмпу сезілгенде оқушылар бірден эвакуацияланып, мектеп аумағындағы ашық алаңға жиналған. Балалары үшін алаңдаған ата-аналар да келді. Қолдарында дабыл сөмкелерін ұстаған азаматтар да аз емес. Мұғалімдер зілзала кезінде мұнда ешқандай дүрбелеңнің болмағанын айтады. Ал оған себеп осыған дейін өткізілген сейсма жаттығулар дейді. Әрине, Алматының сейсма қауіпті аймақта екенін ескерсек, онда бұл қуантарлық жағдай деп айтуға болады. Жер сілкінген уақытта бүкіл мектептің оқушыларын бірден ешқандай ойланбастан балалардың барлығын сыртқа алып шықтық. Бірінші, екінші қабатты түгел аралап, балалар ешқайсы қалып қойған жоқ па, мұғалімдер, мектептің қызметкерлері қалып қойған жоқ па, сол туралы түгел тексеріп, далаға барлығы эвакуацияланды. Күн-түн біздің мектебіміз жұмыс жасайды. Орталық ретінде сондықтан мектеп дайын. Мектепте ыстық шай мен ыстық тағамдармен қамтамасыз ету үшін столовыйымыз негізі ашық, жұмыс істеп тұр. Сидим так, сначала так тихо потрясло. Біз осы маңда жүргенбіз, балам бірінші сынып оқиды, соны күттім. Бір уақытта қатты дүмпуді сездік, балалар бірден далаға шықты. Ешқандай дүрбелең де тумады. Мектеп төтенше жағдайға әзір екенін көрсетті. Алматыда төтенше жағдайлар кезінде тұрғындарды жинайтын 384 пункт бар. Олардың 229 мектеппен 115 балабақша, 15 жоғары оқу орнымен 20 колледж және 5 ашық стадион. Олар тәулік бойы жұмыс істейді. Азаматтарға мұнда ыстық шай мен ыстық тамақ беріледі. Сондай-ақ медициналық көмек көрсету үшін жағдай қарастырылған. Сондай-ақ сейсмологиялық байқау және зерттеулер институтының директоры Дәулет Сәрсенбаев азаматтарға осы қабылдау пункт 16:00-ге дейін қалуды сұрады. Айта кетсек, егер қабылдау пункттерінің қайда екенін білмесеңіз, ТУГЕС қосымшасы арқылы өзіңізге жақын мекенжайда орналасқан пункті анықтауға болады. Сондай-ақ әкімдіктің немесе төтенше жағдайлар департаментінің ресми сайтында мәлімет көрсетілген. Одан бөлек көп пәтерлі тұрғын үйлердің кіреберістеріндегі ақпараттық QR тақтайшалар арқылы қабылдау пункттерін анықтай аласыз. Сондай-ақ қала әкімі Ерболат Досаев өткізген жедел штаб кезінде жауаптыларға қабылдау пункттеріндегі жағдайды бақылау тапсырылды. Бөлсер ақпарат осы, студия. Жақсы ақпарыңа рахмет, әріптес. Құрметті көрермен, бізбен қаладағы қабылдау пункттерінің бірінен тікелей байланысқа қосылған Гүлмарал Изатқызы болады.